Бәрекелде мінеки ақ жаулықты әжеміздің айтқаны ләйім періштенің құлағына шалына берсін. Біздің қызымыз осы әжесінде ақ жаулықты ана болсын. Мінеки құрметті тойшы қауым, өздеріңіз куә болғандай, бүгінгі тойымыз қыз ұзату той. Біледі ғой қимастықтың өлшемін ана болып, әке болып көрсе кім. Өз қолмен өз үзіп бергенде, жүрегінің ең қажетті бөлшегінде, міне бүгін жүрегіміздің ең қажетті бөлшегін бөліп өз сыңарына қосқалы жатырмыз. Жаным ерке қыз, барған жеріңе тастай батып судайсың. Сол барған шаңырағыңның от анасы бол. Сол шаңырақтың отын сөндірме жаным. Иә, қыз баланы ата-анасы алақанға салып аялап өсіріп, тұмсықтыға шоқтырмай, қанаттыға қақтырмай өсіріп, мінекей алақаннан ұшырып өзге елге өрісін кеңейтсін деп беріп жатады. Ендеше сол елдің өрісін кеңейту өзіңнің қолында жаным. Иә, қыз бала әкеге жақын дейді. Қыз әкесі балапанына тек қана жақсылық тілейді, әкелік ақ бата тілейді. Ал ендеше өзінің қызының еркелеген елігінің маңдайынан сүйіп қоштасуға рұқсат берелік ағайын. Сіздер қошемет құрмет көрсетіп демеу беріңіздер. Дүние құсын төрт бөлген, 9 ай 9 күн көтерген, мұздай бесік таянған, анадан артық адам жоқ. Ендеше мінекей анасы келе жатыр. Қошеметтеп құрметтейік, маңдайынан сүйсін. Бәрекелде, мінеки толқымайтын әке жоқ, ана жоқ. Әрине, мінеки ата-анаңның үмітін ақтап, сол елдің алдыңғы қатарлы келін атана бер. Ал ендеше қазақта дәстүр де көп, салт та көп. Соның бірі айналайын ерке қыз, қыз ұзатыларда жаным, арқасына қарамаған. Арқаңа қарамастан өз еліңе, өз жеріңе, өз ақ отауыңа аман есенше. Ақ жол жаным, ақ жол, арқаңа қарама жаным. Қош бол балалығым шаттығым, қалдау артта балғын пәк күні. Жаралған соң жат жұртық болып, өзге елден таптым бақ гүлін. Қимай тұрып ата-ана көңілін, сүйіктімнің соңынан ердім. Аға желер батаңды берші, қосағым мен алдыңа келдім, аналардың жолына ердім. Қыз өскен соң бақыт табар жат елден, шаңырағым басқа елде көтерген. Ата-ана туған туыс бас едім, бейнетіңе осы күнге әкелген. Өз ұямнан бүгін тіледім, елдің алып бата тілегін. Бақыт күтіп тұрса да алда, ел жүрек тұр соққан жүрегім. Қош бол енді есеткен елім, төлеп ұшқан ақ құсың едің.